Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, достар, студенттер. Мәдениет және спорт министрлігі Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы «Біз біргеміз» жобасы аясында әр түрлі іс-шараларды жүзеге асырып жатыр. Солардың бірі онлайн лекциялар. Бүгін мен Матжанова Қарлығаш, әлеметтік гуманитарлық пәндер кафедрасының аға оқытушысы, сіздерге Қазақ даласында ислам дінінің таралу тарихы тақырыбында дәріс ұсынып отырмын. Қазіргі кезде барлық мұсылмандар құрметтейтін, қадір тұтатын Рамазан айы өтіп жатыр. Бүкіл әлемнің мұсылмандары, соның ішінде қазақстандықтар да өздерінің мұсылмандық парыздарын орындап ораза ұстауда. Осыған орай мен Қазақ даласында ислам дінінің таралу тарихы тыңдармандар үшін қызықты және танымдық жағынан маңызды болады дегендіктен осы тақырыпты таңдап отырмын. Ислам дінінің Қазақ даласында таралуы бір сәтте, бір мезгілде жүзеге асқан үдеріс емес. Ол бір ұзақ уақыт аралығын қамтыған, бірнеше жүз жылдарға созылған үдеріс болып табылады. Зерттеушілер Қазақ даласындағы ислам дінінің таралуын 8-16 ғасырлар аралығын қамтыған үлкен үдеріс ретінде, қазақ ұлты өзін дербес ұлт ретінде қалыптастырып, мұсылмандық қауым ретінде таныған кезде аяқталған үдеріс деп таниды. Сондықтан бұл үдерісті бірнеше кезеңге қарастырып, бөліп қарастырған дұрыс болып табылады. Бірінші кезең ол алғашқы араб миссионерлері Қазақ даласына келіп, ислам діні туралы таныта бастаған кезден және араб халифатының жорықтары басталған кезде орын алған. Бұл кезде ислам діні отырықшы халықтардан қала халықтарының дініне айнала бастаған кез болатын. Екінші кезең ол Қазақ хандығының қалыптасқан кезеңі. Бұл кезде ислам діні Қазақ ұлтының қалыптасуының рухани іргетасы болған кезең. Үшінші кезең Қазақ хандығы Ресей империясының құрамына қосылған кездегі Ресей империясының жалпы діндерге, соның ішінде Қазақ даласындағы ислам дініне қатысты жүргізген саясатымен байланысты кезең. Ал төртінші кезең Кеңес одағы кезіндегі дінге қатысты, соның ішінде ислам дініне қатысты жүргізген саясатымен байланысты кезең. Қазір міне осы төрт кезеңге тоқталып өтуге тырысамыз. Алғашқы ислам дінінің Қазақ даласына келуі Ұлы Жібек жолымен байланысты. Ұлы Жібек жолы батыс пен шығысты, Европаны Орта Азия мен Европаны Қытаймен байланыстырған сауда сатықтың, тауар айналысының, дипломатиялық қарым-қатынасының жолы ғана емес, сонымен қатар мәдениеттер алмасуының, діндердің таралу жолы болып табылады. Осы Жібек жолы арқылы Қазақ даласына әртүрлі діни наным сенімдер, соның ішінде зороастризм, буддизм, христиан діні де келген болатын. Сонымен қатар ислам діні де алғашқы рет Қазақ даласына сол Жібек жолы арқылы келген керуендер арқылы жеткен миссионерлердің уағыздары арқылы танымал болған. Ал оның кеңдікті қанат жайып таралуы әрине араб халифатының жорықтарымен байланысты. Соның ішінде араб қолбасшысы 8-ші ғасырда жүргізген Кутейба ибн Мүслимнің жорықтарымен байланысты. Араб қолбасшысы Кутейба ибн Мүслим 714 жылы Тараз Шаш қаласын, қазіргі Ташкентті, одан кейін Фараб қаласын басып алған болатын. Сонымен бірге 751 жылы Талас жеріндегі Атлах шайқасында Таң империясының әскерімен ұрыс жүргізіп, сонда жеңіске жеткен. Тарихшылар осы шайқасты Қазақ даласында ислам дінінің орнығуындағы басты фактор ретінде қарастырады. Өйткені осы кезден бастап Орталық Азия халықтары, соның ішінде Қазақ даласында тіршілік еткен әр түрлі ру тайпалар араб халифатының құрамына кірген болатын. Осы кезден бастап Қазақ даласына әр түрлі қазақ діни нанымдарды ұстанған ру тайпалардың ортасында араб қоныс аударушыларының келуі, миссионерлік іс-әрекеттің жандануы ислам дінінің отырықшы халықтың арасында бірінші кезекте таралуына ықпал еткен болатын. Әрине кез келген соғыс тұрғылықты халықтар тарапынан үлкен күйзеліске әкелетіні, қалалардың қирауына,
сонымен бірге адам шығындарына әкелетіні сөзсіз. Деген сондықтан жергілікті халықтардың жаулап алушылардың дініне сенімсіздік танытуы, қарсылық білдіруі сөзсіз. Дегенмен қалаларда мешіттердің ашылуы, сонымен қатар мешіттерде кім мешітке келсе 2 дирхам ақша беріледі деген хабарламалардың болуы біртінде, сонымен қатар араб ислам дін ұстанушылар тарапынан жергілікті халыққа жағымды көзқарас білдірілуі, ислам дінінің бірте-бірте отырықшы халықтардың арасында, кейінірек сол отырықшы халықтармен қарым-қатынас жасайтын көшпенділердің арасында тарала бастауына ықпал еткен болатын. Бұған мысал ретінде біз 9-шы ғасырда қарахани қару қабатының ақсүйектерінің ислам дінін қабылдағанын, сонымен бірге жергілікті қарлық қағанатына қарасты ру тайпалардың осы дінге бет бұрғанын айта аламыз. Сонымен бірге 10-шы ғасырда қараханиттер әулетінің негізін қалаушы Саттық Боғраханның ислам дінін қабылдауы да үлке, осы бағыттағы үлкен бетбұрыс жасаған оқиға болып табылады. Оның ұлы Боғрахан Харун Мұсаның 960 жылы ислам дінін қараханиттар мемлекетінің ресми мемлекеттіктік діні деп жариялауы осы бағыттағы үлкен жұмыс болып табылады. Осы кезден бастап қараханиттар мемлекетінің құрамына кірген көшпенді халықтардың басым бөлігі ислам дінін толығымен қабылдай бастаған болатын. Тіпті қараханиттар мемлекеті өзіне көршілес жатқан солтүстік шығыстағы мемлекеттермен діни сенім үшін ұрыстар жүргізіп, дінді таратуға да әрекет жасаған болатын. Осындай Орта Азия және Қазақ даласында болған оқиғалар мемлекеттердің тіпті ислам дінін ресми дін ретінде қабылдауы, ислам дінінің толық орныға бастаған, оның сол Қазақ даласындағы ру тайпаларының рухани өміріндегі маңызды құбылысқа айналғанын көрсетеді. Осы кезеңдегі ислам дінінің таралуына ерекше ықпал еткен құбылыстың бірі ол сопылық, суфизм. Сопылық ислам дінінің ауқымында 8-9 ғасырларда қалыптасқан философиялық мистикалық ағым болып табылады. Жалпы сопылық дегеніміз осы жолды таңдаған жеке тұлғаның рухани даму барысындағы ішкі тәжірибесіне негізделген ілімдер жүйесі. Сол ілімдердің бір жағынан жаратушыны тануға бағытталған іс-әрекеттік тәжірибесінің негізінде қалыптасқан жүйе деп қабылдауға болатын өзіндік тылсым тәжірибе. Сопы деген сөздің өзінің түп негізіне үңілетін болсақ, ол араб тіліндегі жүн сөзінен туындаған деп есептелінеді. Өйткені алғашқы осы жолды таңдаушылар жүннен тоқылған шекпендер киген дейді. Сонымен қатар кейбір зерттеушілер бұл суфизм ұғымының негізін грек тіліндегі софия даналықпен байланыстырады, араб тіліндегі саффа таңдаулы деген сөзбен де байланыстырады. Дегенмен бұның негізінде адамның бүкіл ішкі дүниесін, сезімін, бүкіл сана сезімін толық Алланы жаратушы тануға бағыттаумен және осы жолда тәжірибе жинақтаумен байланысты ілімдер жүйесі деп айтуға болады. Міне осындай бір ерекшелігі, осындай жолды таңдаушылар жеке өз бетімен әрекет етпей, ұстазынан тәлім тәрбие алып, бір ұстаздың төңірегінде шәкірттер жиналып, бауырластық орден құрған. Осындай бауырластық орденнің бірі Қазақ даласында қалыптасқан Ясауи ордені, оның негізін қалаушы Қожа Ахмет Ясауи. Қожа Ахмет Ясауи түркі тілдес халықтар арасында ислам дінін терең білуші ғұлама, ақын ретінде танымал болған тұлға. Сонымен қатар ол түркі тілдес халықтардың тілінде жазылған Дивани Хикмет, қазақ тіліне даналық кітабы деп аударылған шығарманың авторы болып табылады. Осы Дивани Хикмет хикметтер жинағында Қожа Ахмет Ясауи өзінің өмірі туралы мәліметтер бере отырып, ислам дінінің қажеттілігін, осы дінді ұстану жолын маңыздылығын, ұстанудың қажеттілігін нақты сипаттап беруге тырысады. 4 тармақты өлең жолдарымен ол ислам дінінің маңызды ерекшеліктерін, соның ішінде сопылықты жолының ерекшелігін атап түсіндіріп өтуге, соның мән мазмұнын, маңызын айқындап беруге ұмтылады. Дивани Хикметтің
түрік тілдес халықтардың тілінде жазылуы осы шығарманың түрік халықтарының арасында кең танымалдыққа ие болдығына әсер еткен. Сонымен қатар Қожа Ахмет Яссауидың төңірегінде шәкірттерінің жиналып, ұстазының үлгі іс тәжірибесін, өмірін тіпті үлгі ете алып, ислам дінін таратуда, сопылық жолын толық мәнді ұстануда үлкен жұмыстар істегенін көрсетеді. Тіпті Қожа Ахмет Яссауидың өмірінің өзінің үлгі болуы да ислам дінінің жеңіл түрде қабылдауына, оның кең таралуына ықпал етті дей аламыз. Бұдан кейінгі кезең ол қазақ хандығы кезеңі. Қазақ хандығының 15-ші ғасырға құрылғанға дейін қазақ даласында моңғол татар шапқыншылығы болғанын, Алтын Орда мемлекетінің болғанын сіздер тарихтан жақсы білесіздер. Моңғол татар шапқыншылығы қазақ даласын үлкен күйзеліске ұшыратқан, мәдени, рухани, экономикалық даму жағынан артқа шегіндірген құбылыс екенін білесіздер. Дегенмен бұл кезеңде жаңа мемлекеттің, Алтын Орда мемлекетінің пайда болуы, ол мемлекеттің билеушілерінің де осы дінге бойырғаны тарихтан белгілі. Ол Берке ханның кезінде басталған үдеріс болатын. Кейін өзбек қазының тұсында ислам діні Алтын Орда мемлекетінің ресми мемлекеттік дініне айналды деуге болады. Оған дәлел Алтын Орда хандығының астанасы Сарай қаласында 13 мешіттің болғанын, ол мешіттердің жүйелі түрде жұмыс істегенін тарихшылар айғақты дәлел ретінде келтіреді. Кейінгі кезең ол қазақ хандығы кезеңі. Қазақ хандығы тәуелсіз мемлекет құрған қазақ ұлтының өзіндік ұлт болып қалыптасу кезеңінде ислам діні негізгі бір фундамент болды деп айта аламыз. Өйткені қазақ хандығының билеушілері Қасым хан, Тәуке хан, сонымен қалғаса Есіл хан, барлық хандар ислам терең білген, мұсылмандық жолын ұстанған хандар болып табылады. Бұл кезеңде ислам діні қазақ халқының дәстүрлі дініне айнала бастады десек қателеспейміз. Мысал ретінде Тәукен ханның жеті жарғысын алып қарастырсақ болады. Жеті жарғы дала конституциясы деп аталған, қазақ халқының әдет-ғұрпы негізінде қалыптастырылған заңдар жинағы десек деуге болады. Осы жеті жарғы қазақ қоғамының барлық жағын, экономикалық, әлеуметтік, рухани жағын толық қамтыған, соның ішінде дін мәселесіне де ерекше мән берген заңдар жинағы. Осының ішінде мысалы тікелей дін ұстануға қатысты үш жарғы, сонымен қатар осы дін таратушы алғашқы қазақ даласына келген араб миссионерлерінің ұрпақтары болып табылатын қожаларға қатысты да жарғылары бар. Мысалы, қожаларды қазақ халқының кірме топ ретінде қарастырғанымен, оларды жаңа айтып кеттім, алғашқы араб миссионерлерінің ұрпақтары дейді. Соларды ерекше қадір тұтып қастерлеуін осы жағыдан көруге болады. Мысалы, мынандай жарғы бар. Қожаны өлтірген адам жеті адамды өлтіргенмен бірдей құн төлеуге міндетті. Ал қожаны балағаттаған жағдайда оған төрт түлік малдан айып төленеді. Сонымен қатар қожаға қандай да бір қолшын жаған жағдайда бір адамның құнын төлеу керек. Сонымен қатар тікелей дін ұстануға қатысты үш жарғы бар. Біріншісі мысалы Құдайға тіл тигізгені жеті адам куәлік жасап дәлелдесе, ондай адам таспен атып өлтіріледі. Екінші, басқа дінді қабылдаған кәпір болған адамның мал мүлкінен айырылады. Сонымен қатар өзіне өзі қол жұмсап өлген адамдар бөлек жерленеді. Бұл жарғылар тікелей дін ұстануға қатысты. Бұл жарғыларға қарап біз қазақ қоғамында ислам дінінің маңызды орын алғанын және халықты бір тұтас қылып ұстауға бағытталған құбылыс екенін көруімізге болады. Осы қазақ хандығы кезеңі біз қазақ даласында ислам дінінің толық орныққан дінге айналған кезеңі деп айта аламыз. Дегенмен оның ары қарай таралу тарихы, жағдайы қандай болды десек, онда біз қазақ хандығының Ресей империясының құрамына енген 18-ші ғасырға тоқталуымыз керек болады. Өздеріңіз тарихтан білесіздер, 18-ші ғасыр қазақ хандығының, қазақ халқының өмірінде ең қайғылы қасіретті кезең болып табылады. Мемлекетті, тәуелсіз мемлекетті сақтап қалуға емес, сонымен қатар жалпы қазақ ұлтын сақтап қалуға бағытталған
қазақ қандарының іс-әрекетінің нәтижесінде қазақ халқы Ресей империясының қол астына кірген боданы болған халыққа айналды. Осы кезден бастап ислам дініне қатысты Ресей империясының өзіндік саясаты жүзеге аса бастайды. Ол саясат Ресей империясының отарлау саясатының бір бөлігі, екі жақта бағытта жүзеге асқан саясат деуімізге болады. Мысалы, Ресей императоры, патшайымы Екатерина II осы ислам дініне қатысты мынандай жарлықтар шығарған. Ислам дінін қазақ халқын, яғни бұратана халықты, қырғыз қайсақтарды бағыншылықта ұстаудың бір жолы ретінде пайдаланса, екінші жағынан он қазақ халқын бағындыра отырып, ислам дінін про-ресейлік, про-патшалық позицияны таратуда идеологиялық қару ретінде қолдануға мән беру керек деп түсіндірген. Оның мынандай жарлығы бар, сол жарлығында былай деп айтады: біз сіздер бізге бағыныштысыздар, сіздер біздің қол астымыздасыздар, сондықтан бізге салық төлеңіздер, қалғандарыңыз сенімдеріңіз ұстаныңыздар дейді. Дегенмен ол тағы да мынандай жарлық шығарады. Жарлықта әрбір қазақ ауылында мешіттер болу керек дейді. Ол мешіттерді үкімет қаржысына салған дұрыс болу керек. Бірақ бір ерекшелігі, осы мешіттерде қызмет ететін молдаларды Ресей патшалығының саясатын қолдайтын татар ұлтының өкілдерінен сайлау қажет, соларды татар ұлттарының өкілдерін қазақ даласында молдалыққа жіберу қажет деп есептейді. Өйткені татар молдалары әрдайым патша саясатына қолдау көрсетеді, олардың сенім артқан тұлғалар болып табылады. Бұл неліктен? Бұл қазақ таласын, қазақ қоршаған Бұхара, Хиуа, Самарқан хандықтары тарапынан ықпал болмасын, солардың ықпалын жоққа шығару бағытында жүзеге асырылып жатқан жұмыс болып табылады. 1788 жылы Екатерина II-нің жарлығымен Орынбор мұсылмандарының діни басқармасы деген мекеме құрылған болатын. Бұл мекеменің басты міндеті қазақ даласында жұмыс істейтін молдаларды сұрыптаудан өткізу және тағайындау. Орынбор деп аталғанымен аты бұл орталық Уфа қаласында орналасқан еді. Осы кезден бастап қазақ ауылдарында молда болып қызмет еткісі келген діни білімі бар тұлға осы Уфа қаласына келіп, осы мекемеде өз діни білімі бойынша емтихан тапсыру керек болған. Емтиханды дұрыс тапсырған жағдайда оның құжаты орталыққа жіберіліп, мақұлданған жағдайда оған молда болуға рұқсат беретін жарлық шығарып, қолына куәлік берілетін. Осындай молдаларды қазақ даласында указной молла деп атаған. Осы кезден бастап қазақ таласында указной молда, указной емес молда, ресми ислам мұсылмандық, ресми емес мұсылмандық деген екіге бөліну басталады. Бұның мәнісі неде? Қолында жарлығы молда, ол патша адамы, ресми патша қызметкері. Ал басқа Орта Азия қалаларында медреселерде білім алған, дегенмен Уфа қаласына барып емтихан тапсырып, осындай куәлікке қол жеткізуге қаржысы жетпейтін тұлғалар жартылай жасырын түрде молдалық қызмет атқаруға мәжбүр болған. Ұсталған жағдайда оларға ресми үкімет тарапынан жауапқа тартылатын болған еді. Осындай екі жағдайлар орын алғандықтан қазақ даласындағы ислам молдаларға қатысты қазақ қауымы ортасынан да екі жақты қарым-қатынас орын алған болады. Жаңа мен айтып кеттім, Ресей бір жақтысы ол ислам дінін өз пайдасына асыру, отарлау саясатын жүзеге асырудың құралы ретінде пайдалану. Екіншісі ол христиандандыру саясаты. Сіздер тарихтан білесіздер, ішкі Ресейден қазақ баласына қоныс аударушылардың саны өте көп болған. Оларға қазақ руларының жерлері бөліп берілген болатын, ең шырайлы жерлері бөліп берілген болатын. Міне осы қоныс аударушылардың санының көбеюі қазақ даласында христиан дін ұстанушылардың санының көбеюімен бірдей болды. Осыған орай бірте-бірте христиандандыру саясаты да қолға алына бастады.
оны біз мына жалпы ресейлік заңдар жиынынан көре аламыз. Жалпы ресейлік заңдар жиынында басқа ұлт өкілін, басқа дін өкілін христиан дініне тартуға байланысты әр түрлі жеңілдіктер мен жазалар көрсетілген. Мысалы, мұсылман адамын христиан дініне қабылдатқан жағдайда ол адамға 6 жылға қатарынан ол адамға қарсылық көрсетілмеу үшін оларды қалаға көшуіне рұқсат беріледі. Тек қана қалаға көшуге көшіп қана қоймай, олар Ресей империясының әлеуметтік құрылымындағы белгілі бір сословиялардың қатарына жатқызылатын. Ал керісінше, христиан адамын православ ондай істі жүзеге асырған тұлғалар жауапқа тартылатын. 8 жылдан 10 жылға дейін қатырғаға Сібірге айдалатын, мал мүлкі толығыменен үкіметке өткізілетін. Егер де православ адамға қол жұмсап, оған жағдайда, оның қандай да бір қару қолданған жағдайда, оның жазасы 12 жылдан 15 жылға дейін ұзартылатын. Міне осындай ауыр жазалар қолданылатын. Бұдан біз Ресей үкіметінің саясатында өзінің қарамағындағы братана халықтарды біртіндеп христиандандыру саясатында жүзеге асыра бастағанын көреміз. Енді осында екі бағыттағы саясат қазан төңкерісіне дейін жүзеге асқан болатын. Қазан төңкерісі тек қана Ресей империясының толығымен өзгерткен үлкен дүрбелең туғызған құбылыс қана болмай, сонымен қатар қазақ даласындағы толық өзгертіп жаңа мемлекеттің пайда болуына, сонымен бірге дінге қатысты жаңа саясаттың қалыптасуына да негіз болған еді. Сіздер білесіздер, большевиктер партиясының қалыптастырған кеңес үкіметі жалпы дінге қарсы күрес жарияланған, дінді еңбекші халықты қанаудың құралы ретінде қарастырған болатын. Сондықтан алғашқы күндерінен бастап, алғашқы қабылдаған декреттерден бастап дінді басқаша айтқанда шіркеуді мемлекеттен бөліп, жүзге шіркеудің діни мекемелерінің барлық мүліктерін, жерін конфискациялау жүзеге асырылған болатын. Бір қызығы, большевиктер партиясы тарапынан мұсылмандарға басқаша өзгеше саясат ұстанылған болатын. Мысалы, ...1917 жылы большевиктер партиясы Ресей мұсылмандарына деген үндеу қабылдаған болатын. Бұл үндеуде тек қана қазақ даласының мұсылмандары емес, Орта Азия мұсылмандары емес, жалпы Ресей империясындағы тау халықтарының барлығына арналған үндеуде большевиктер партиясы мұсылмандарды қолдайтын, оларға Ресей империясы бермеген еркіндіктер мен бостандықтар беретін, сенімін еркін түрде кең толық мәнді ұстануына мүмкіндік беретін туралы айтылған еді. Бұл үндеудің басты мақсаты мұсылмандарды өз қатарына тарту, мұсылман халықтар тарапынан өздеріне қолдау табу болатын. Нәтижесінде конфискеленген, тартып алынған мешіттердің, медреселердің мүліктері қайтарылған болатын, тіпті жергілікті мұсылман комитеттері құрылған болатын, тіпті 1923 жылы коммунист кеңес үкіметі исламға қайшы емес деген молдалардың жиындары да өткізілген болатын. Бірақ бұл үдеріс ұзаққа созылған жоқ. Кеңес үкіметі аяғынан нық тұрғаннан кейін, кеңес үкіметі толық мәнді жеңіске жеткеннен кейін, толық мемлекет болып қалыптаса бастағаннан кейін, басқа христиан дініне қатысты саясат ислам дініне қатысты жүргізіле бастады. Барлық діни мекемелер жабылып, мешіттер, медреселер жабылып, олардың мүлкі мемлекетке тартып алынды. Діни қызметкерлер, дінбасылар толығының әрекеті жасаған жағдайда олар жауапқа тартылатын болды. Бұл үдерістің мысалы ретінде біз Ресей империясында ның орнына келген кеңес одағында мешіттердің санының азайғанын келтіре аламыз. Мысалы, Қазақстанда 1918-1930 жылдар аралығында
1630 құлшылық ету орны болған екен. Соның ішінде 782 мешіт жабылып тасталған. Сонымен қатар, осы діндерге қарсы күресті жандандыру үшін кеңестер одағы бойынша әр түрлі қоғамдар, ұйымдар құрылған болатын. Атеистер қоғамы, дінге қарсы күрес қоғамы деген. Олар осындай ұйымдар, қоғамдар Қазақстан территориясында да, Қазақстан мен республикасында да қалалық, аудандық, республикалық деңгейде көптеп құрылған болатын. Сонымен қатар дінге қарсы күресті жан-жақты жүргізу үшін әр түрлі дінге қарсы мазмұндағы материалдар жариялайтын журналдар, газеттер шығарылған болатын. Қазақстанда мысалы 1917-40 жылдар аралығында 40-тан аса журналдар, 35-тен аса газеттер шығарылған болатын. Олардың барлығы ұлттық дінде әртүрлі материалдар жариялайды. Бұл үдерістің өзгеруі, жалпы КСРО-да дінге қатысты саясаттың өзгеруі Ұлы Отан соғысымен байланысты. Кеше ғана біз 9 май жеңісін тойлаған Ұлы Отан соғысы кезінде жалпы діндерге, соның ішіне ислам дініне қатысты біршама өзгерістер орын алған еді. Өйткені мемлекет басшылары, коммунистік партия діннің мүмкіндігін, діннің халыққа үміт сыйлайтын мүмкіндігін халықты жеңіске жету бағытында ұйымдастыруда пайдалануға тырысты. Сондықтан Ұлы Отан соғысы кезінде шіркеулер ашылды, мешіттер ашылды, діни әртүрлі ғұрыптар, рәсімдер ашық түрде жүргізуге рұқсат етілді. Соның бір дәлелі ретінде 1943 жылы мұсылмандар Орта Азия және Қазақстан мұсылмандарының құрылтайы өткізіліп, сол жерде Орта Азия және Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы құрылған болатын. Бұл діни басқарма жалпы Орта Азия және Қазақстан мұсылмандарын басқаратын бірден бір мекеме болып табылды. Ол мекеме мұсылманды Қазақстан, Орта Азия мұсылмандарын жеңіске ұйымдастыруға, Ұлы Отан соғысының жеңіспен аяқталатынын үндеуге жұмыс істесе десек болады. Осы кезде, Ұлы Отан соғысы кезінде халықтың сұрануымен мешіттер ашылып, халықтың сұрануымен мен Меккеге, Мединаға қажылыққа баруға мүмкіндік туған болатын. Бір қызығы, Қазақстан мұсылмандары осы басқарманың ауқымында 1990 жылға дейін болған. Тек 1990 жылы ғана Қазақстан мұсылмандары құрылтайы өтіп, қазіргі Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы бөлініп шығып, 25 мекеме болып, бүгінгі таңда Қазақстан мұсылмандарына басшылық жасап отыр. Ұлы Отан соғысы жеңіспен аяқталғаннан кейін дінге деген, соның ішінде ислам дініне деген қажеттілік азайды. Қайтадан дінді қыспаққа алу саясаты жүзеге аса бастады. Оған мысал ретінде мынандай дәлелдерді келтіруге болады. Мысалы, 1948 жылы Қазақстан Республикасында 29 мешіт ресми түрде қызмет етсе, 52 жылы олардың саны 20-ға азайған болатын. Яғни, бірте-бірте мешіттердің санын азайтып, діни мекемелердің санын азайтып, ксро халықтарының арасында дінге қарсы атеистік бағыттағы жұмыстарды жандандыру орын ала бастаған еді. Бұл атеистік бағыттағы жұмыстар кейінгі 50-60-70 жылдарда да жалғасын тауып жатқан болатын. Бұл кезде 50-60-70 жылдарда нақты дінге қарсы емес, діни мазмұндағы ұлттық салт-дәстүрлерге де қарсы шығу орын ала бастаған еді. Оларды діни қалдықтар деп, олардан бас тарту ұсынылған болатын. Жалпы КСРО кезеңіндегі 70 жылға созылған тарихы бар КСРО кезеңінде дінге қарсы күрес әрдайым тоқтаған емес деп айтсақ болады. Мысал ретінде осы Қазақстанда орын алған араб алфавитінен латиницаға, одан кейін кириллицаға көшуді айтсақ болады. Сіздер білесіздер, 1926 жылға дейін Қазақстанда араб әліпбиі қолданылған. 26 жылы латин әліпбиіне көшті, 40 жылы кириллицаға көшті. Міне осы араб әліпбиінен латиницаға көшудің өзін ресми билік ислам дініне қарсы, мұсылмандыққа қарсы күрестің бір бағыты деп есептеген. Өйткені араб тілі ислам дінінің мұсылмандықтың символы ретінде қарастырылған болатын.
соның нәтижесінде біз ондаған жүздеген мың араб тіліндегі әдебиет жойылып кетті. Тіпті үйінде араб тіліндегі әдебиетті кітапты ұстау қауіпті болып, сотталып кету, халық жауап болып, жауапқа тартылу қаупі туындаған еді. Сондықтан біз өзіміздің неше ғасырлық тарихымыздан қол үзіп қалған болатынбыз. Бұл өкінішке орай, жаңа айтып кеттім, 70 жылға дейін созылды. Бірақ та сол 70 жыл ішінде КСРО халықтардың басым бөлігі өзінің ұлттық салт-дәстүрімен, ұлттық менталитетімен, ұлттық мәдениетімен астасып жатқан дәстүрлерін сақтап қалуға барын тырысты деп айтсақ қателеспейміз. Жасырын түрде болсын, діни ғұрыптар орындалып жатты, діни мерекелер аталып өтіп жатты. Бірақ кең түрде толық мәнді дінұстану тек тәуелсіздік алғаннан кейін мүмкін болды. Тәуелсіздік алғаннан кейін ғана халықтар өзінің дәстүрлі дініне қол жеткізе алды. Қазақстанда тәуелсіздік алғаннан кейін діни өркендеу үдерісі орын алды деп айта аламыз. Бірақ ол басқа тақырып, оны қарастыру үшін тағы бір дәріс өту керек болады. Сонымен қазақ даласында ислам дінінің таралу тарихы өркендеу өрлеу кезеңдерімен қатар қыспаққа алынған, шектелген кезеңдер қатар жүрген үлкен күрделі үдеріс екені сөзсіз. Бұл үдерістің нәтижесінде ислам діні қазақ халқының тек рухани өмірінде емес, қоғамдық болмысын айқындайтын дәстүрлі дінге айналды. Осымен дәрісімізді аяқтаймыз. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Бар болайық, аман болайық, бірге болайық. Сау болыңыздар.